түркістан облысында жылқы ұрлауымен айналысқан қылмыстық топтың мүшелері ұсталды топ өкілдері түркістан және қызылорда тұрғындары болып шықты олардың бәйдібек ауданында орналасқан жайылымнан 14 бас жылқыны ұрлап әкеткені анықталды мал иелеріне 4 миллион теңгеден астам шығын келіпті ал олардың қызылорда облысындағы тағы екі мал ұрлығына қатысы бар екені белгілі болып отыр күдіктілердің бірінің тұрғылықты жерін тінту барысында ұрланған жылқылар мен газель автокөлігі және басқа да заттай дәлелдемелер тәркіленді қазір мал ұрлығы факті сі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр